Сәлеметсіздер. Жетісу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса. Пандемия кезінде 4000-ға жуық жетісулыққа мемлекеттік жәрдемақылар мен зейнетақы төлемдері тағайындалды. Барлығы электронды түрде жүзеге асырылған. Сонымен қоса 3848 азаматтың мүгедектік мерзімі 3 айға ұзартылды, яғни қазанға дейін созылған. Бұл туралы Еңбек, әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің облыс бойынша департамент өкілдері өткізген брифингте айтылды. Жиында мамандар жыл басынан әртүрлі санаттағы азаматтарға тағайындалған әлеуметтік төлемдер жайын баяндады. Айтуларынша, жыл басынан зейнетақы және әлеуметтік жәрдемақыны тағайындау бойынша 50741 мемлекеттік қызмет көрсетілген. Жасына байланысты зейнетақы 3938, базалық зейнетақы төлемі 4191, мүгедектік бойынша мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы төлемі 1923, асыраушысынан айырылу жағдайы бойынша тағайындалған жәрдемақы төлемі 1923, бала тууына байланысты тағайындалатын және төленетін бір жолғы жәрдемақы 25200 құрады. Жерлеуге арналған бір жолғы төлем 4373 құрады. Қопарылған Қонаев көшесі қашан ретке келеді? Тесіктер биыл жамала ма? Арық жүйесі қашан ауыстырылып бітеді? Талдықорғандықтардың төзімі тауысқан бұл мәселелер жуық арада шешіле ме? Ұзаққа созылған жол жөндеу жұмыстарының себеп салдарын Меруерт Қыдырбайқызы біліп келген. Сюжеттен көрелік. Сол жолды жасаған дұрыс еді негізі, саңғырламай. Бір үш ай болды ғой жол жатқалы. Өзі халық біледі ғой. Бұл көшедегі жөндеу жұмыстары расында да мамыр айында басталған. Қалпына келтірілетін аумақ көлемі 2 шақырымнан асады. Жауапты 2 мердігер мекеме бар. Гордострой мен Гранд Центр жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері. Тут появились товарищи, которые начали монтировать ручные лотки. Мұндағы жол құрылысының тоқтауына себеп арық жүйесінің жүргізілуі. Олар жұмыстарын бастады. Сондықтан бізде жол құрылысын жалғастыруға мүмкіндік болмады. Олар толыққанды арықтарды ауыстырмайынша біздің жұмыс осылай баяу жүреді. Сол себепті біз келесі кварталда жөндеуге кірістік. Енді олар алып тастаған бордюрлерді қайта орнатады. Кейін бірден жолды асфальттайтын боламыз. Гранд Центр жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қала бойынша 37 шақырым аумаққа арық жүйесін жүргізеді. Қалпына келтіру жұмыстарына бюджеттен 736 миллион бөлініпті. Оның 1,5 шақырымы дәл осы Қонаев көшесіне тиесілі. Мұндағы құрылыстың баяу жүруінің себебін учаске басшысы былай түсіндіреді. Олқылықтың себебі проектіде непредусмотренный участоктар бар. Проектіде көрсетілмей қалған жерлер бар. Мына жерде мынандай переходтар бар. Бұл жерде мысалы жоспар бойынша, проект бойынша 9 болса, оған қосылған тағы 6-ау шығып атыр, көрдіңіз бе? Сондай бір непредусмотренный жаңағы жұмыстар кезігіп атыр. Жалпы бәрі жоспарға сай, уақытылмен келе жатырмыз. Осы аптада уже бұйыртса бітіп, алдымыздағы аптада уже жол салынып басталады. Әрине, бұйырса, алдағы аптада жолды тегістеу басталады, қазанда аяқталады. Алайда көлік жүргізушілерінен бұрын жаяу жүргіншілердің де сабыры таусылайын депті. Ойық, тесік, шаңы шыққан тротуармен жүруден жалықтық дейді. Мына жерде енді айта алмаймын жақсы деп, өйткені мына машиналар дегенің жүре алмайды. Мына жол жатыр, қараған ешкім жоқ. Енді білмеймін, қаланың әкімі жауап беру керек па, жол жөндеушілер жауап беру керек па? Өте ыңғайсыз халыққа, өте ыңғайсыз жағдай болып тұр. Енді жасаса әрине жақсы болар еді бәрімізге. Қала тұрғындарына айтып кетейін деген, осы жақын арада келесі жеттен бастап, мына арықтың латоктарын бәрін қойып бітіп, мына бордюрларды жөндеп қойғаннан кейін біздің асфальтты төсеп, толықтай осы жақын арада бітіреміз. План бойынша негізі бұл көше октябрьдің аяғына дейін уже біту керек. Меруерт Қыдырбайқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Індет әлі дес бермей тұр. Әлемде 21 миллион 200 мың адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше COVID-19-дан 758 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер арпалысып ақ жатыр. 14 миллион адамды айықтырып қатарға қосты. Қытайда мұздатылған тауық етінен коронавирус табылды. Құс еті Бразилиядан әкелініпті.
Қауіпті инфекция Бразилияның ең ірі ет комбинатының бірінде өңделген тауықтың қанатынан табылған. Осыдан кейін Бразилияның ауыл шаруашылығы министрлігі мекеме қызметкерлерін тестілеуден өткізді. Нәтиже бойынша ешкім вирус жұқтырмаған. Бұдан бөлек сатылып кеткен тауарлар іздеп табылып, бәрі залалсыздандырылды. Испанияда көшеде шылым шегуге тыйым салынды. Енді тұрғындар көшеде, дәмхана мен мейрамхана террасасында шылым шеге алмайды. Бұл коронавируспен күрес мақсатында қабылданған шара. Мамандардың айтуынша шылым шегу үшін адамдар маскасын шешуге мәжбүр, ал тұрғындарға қоғамдық орында онсыз жүруге болмайды. Ел халқының басым бөлігі жаңа тәртіпті қолдады. Алайда қарсылық білдіргендер де аз емес. Оңтүстік Кореяда 50 күн бойы толассыз жауын жауып, бұрын-соңды болмаған су тасқыны жүрді. Салдарынан 35 адам қаза тапты. Тағы 7 тұрғын жоғалып кетті. Мұндай апат елде соңғы 50 жылда болмаған. Оңтүстік Кореядағы 27 мың гектар ауыл шаруашылық жерін су басты. Алдын ала мәліметтер бойынша су тасқынының залалын жою үшін шамамен 422 миллион доллар қажет. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Жалғастырамыз. Биыл жаз құрғақ дихандарға қолайсыздау болып тұр. Аптап ыстық егінді күйдіріп қана қоймай, алқаптардың жануына әкеп соғуы мүмкін. Айтып келмейтін қауіптің алдын алу қажет. Осы мақсатта төтенше жағдайлар департаменті мен Жамбыл аудандық өрт сөндіру бөлімі бірлесіп егістіктерде рейд жүргізді. Болашақ шаруа қожалығында егін ору науқаны басталды. Жаздың соңғы айында шаруалардың жұмысы қызса, бұл кез өрттің қауіпті кезеңі. Кезілген уақытта темекі тұқылы мен техниканың ұшқыны өрттің басталуына әкеп соқтыруы мүмкін. Оған ыстық ауа райы да себеп. Өрт қажырлы еңбектің нәтижесін жойып қана қоймай, сонымен қатар диқандардың өмірі мен денсаулығына да қауіп төндіреді. Бұл уақытта өрт сөндірушілердің жұмысы да еселенеді. Арнайы рейдтер жүргізіліп, өрт сөндіруші құралдардың бар жоғы тосынан тілсіз жау келді. Оны ауыздықтау әрекеттері түсіндіріледі. Төтеншеліктер кәсіпкерлерге өрттің аумағын шектеу үшін егін алқаптарының айналасына 2 метр тереңдікте арық қазуға кеңес береді. На сегодняшний день на территории Жамбылского района. Биыл Жамбыл ауданында құрғақ шөптің өртенуінің 38 жағдайы тіркелді. Қызыл жалын шарпыған аумақ 241 гектарды құрайды. Өткен жылмен салыстырғанда көрсеткіш 29 жағдайға азайып отыр. Ал өртенген алқап аумағы 314 гектарға кеміді. Профилактикалық жұмыстар үшін Жамбыл аудандық төтенше жағдай бөлімі 4 мобильді топ құрды. Олар екі салқаптарында бүгінге дейін 36 рейдтік шара өткізді. Одан бөлек үнемі шаруа қожалықтары иелерімен түсіндірме шараларын өткізуде. Аудан бойынша үгіт-насихат жұмыстары күзгі уақытқа дейін жалғасады, дейді төтеншеліктер. Әмина Құдайберген, Адель Ақжаркенова, Ерболат Антелов, Жетісу арнасы. Тамыздың 3-ші жексенбісі қазақстандық спортшылардың кәсіби мерекесі болып саналады. Осыған орай Алматы облыстық спорт басқармасының басшылығы онлайн режимде мерекелік жиын өткізді. Шара барысында Жетісу өңірінің спорт саласына өзіндік үлес қосқан қызметкерлер мен жаттықтырушыларды мақтау қағаздарымен марапаттап сый-сияпаттар көрсетті. Осы жылдың алғашқы 3 айының қорытындысы бойынша жетісулық атлеттер түрлі деңгейдегі жарыстарға қатысып, жүлдегер атанды. Олардың 8-і халықаралық дәрежедегі және 50-ден астамы спорт шебер атағын иеленді. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда анағұрлым көп. Егер карантин болмағанда жерлестеріміздің жетістігі тіптен еселенер еді, дейді мамандар. Біздің облысымызда 2019-2020 жылдары үлкен спорт кешендер бой көтерді. Атап айтып кететін болсақ, Үшқоңыр спорт кешені және Кеген ауданда спорт кешенін үлкен дене шынықтыру сауықтыру кешендері. Жалпы бүгінгі таңда тағы да осындай дене шынықтыру сауықтыру кешендерінің 8 ауданда үлкен құрылыстары жүріп жатыр. Оның 7-і биыл беріледі. Талдықорған қаламыздағы жабық жүзу бассейні қолданысқа беріледі деген жоспарда бар осы міне күз айларында. Биыл қыста ауыр атлеттеріміз үздік өнермен көзге түсті. Олар Ташкентте жасөспірімдер арасында өткен Азия біріншілігінде 2 алтын, 1 қола медаль еншілеп ел абыройын асқақтатты. Спортшылар қазір де бабында. Жерлестеріміз карантин ережелерін сақтап, дайындық жүргізіп жатыр. Бүгін облыстық спорт басшылығы мені де мерекелік төсбелгімен марапаттады. Бұл әрине бізді қанаттандырып отыр. Жеткен жетістікпен тоқтап қалмай, спорт жолындағы бұдан да жоғары шыңдарды бағындырып, үздік нәтижелерді көрсетуге тырысамыз. Ол біздің атлеттердің қолынан келеді. Жиын соңында спорт саласының дамуына аянбай үлес қосып жүрген қызметкерлер мен жаттықтырушылар арнайы төсбелгілермен марапатталды. Сонымен қатар облыс әкімінің алғыс хаттары табысталды. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Әзірге айтар ақпаратымыз осындай. Қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.